Енді өзге өңірлерден аз кем ақпар. Ертіс өңіріндегі туристік ұйымдар туған жер бағдарламасын жүзеге асыруға атсалысады. Сөйтіп өңірге саяхатшыларды көптеп тартпақ. Әсіресе Баянауыл ұлттық паркіне басымдық беріледі. Өйткені облыста тіркелген 32 маршруттың 22-сі осы өңірге келеді. Қазір аймақта 80-нен астам туристік компания жұмыс істеп тұр. Бастерелезден малдары қырылған Нұра ауданының тұрғындарына жергілікті кәсіпкерлер қаржылай көмек көрсететін болды. Бірер ай бұрын Қарағанды облысының үш бірдей ауылында қауіпті індеттен жүздеген ірі қара арам қатқан болатын. Оны мемлекет есебінен өтеу заңға қайшы көрінеді. Сондықтан қоғамдық кеңес қалталы азаматтарға үндеу тастады. Қазірдің өзінде 3 миллион теңге жиналды. Асар әлі жалғасып жатыр. Атырау облысында еріктілер жасағы шағын көлдер мен тоғандарда қалып қойған шабақтарды құтқаруға кірісті. Бұл жолғы шараға 700-дей адам жұмылдырылған. Жылда Жайық өзені арнасынан асқанда жайылма су сайларға құйып, онда мыңдаған шабақ қалып қояды. Енді су тартылғанда олардың қырылу қаупі туды. Ертіс өңіріндегі Шығыс кенішінде көмірдің жаңа түрі шығарыла бастады. Осылайша Екібастұз алабының дәстүрлі қара алтынына сұраныс төмендеген шақта жоғары сапалы өнімнің нарығы кеңейе түсті. Күлі аз келетін әрі калориялығы жоғары көмірдің алғашқы 5000 тоннасы Ақсу ферроқорытпа зауытына жөнелтілді. Көмір күрделі геологиялық жағдайда алынады. Тас көмірдің технологиялық ерекшеліктері заманауи зертханалық жұмыстар барысында анықталды. Шығыстағы іскер азаматтар өңірдегі балабақша құрылысына белсенді атсалысуда. Мәселен, Тарбағатай ауданының шекара маңында орналасқан Маңырақ ауылында мемлекеттік жекеменшік әріптестік аясында салынған 100 орындық балабақша ашылды. Бір қабатты ғимарат қажетті құрал жабдықтармен толықтай жарақталған.